Жеңілдім деме. Туф, біраз шыдағанда ой. Өзіме соғып кеттім. Жан басқа лақ тұру керек. Ерсұлтан? Ау, Ерсұлтан. Не болып қалды? Масаң жоқ қой тіпті, ә? Жай, әже бар ол жақсы. О, құлым. Мен сенің ең жақсы көретін тамағыңды пісіріп қояйын, жарай ма? Жарайды. Қалай, мен қой. Міне, жазғандарының бәрінді алдым. Ой, рахмет. Айтқандай, Ерсұлтан қайда? Бөлмесінде. Көңілің күйі жоқ, өзің барып бірдей алып, көңілің тап. Сұрасы алдымнан жүгіріп шығушы еді. Не болып қалды екен? Білмеймін. Сұрасайшы өзің барып. Анаң ішінде шоколад бар еді. Бері ошы. Апарып берейін. Оған не болып қалды екен, балам? Атасының батыры қайда екен? Үй! Базардан келдіңіз бе, ата? Иә, және де құрғол келген жоқпын. Мен саған шоколад әкелдім. Рахмет, ата. Үй! Не? Менің батырдың көңіл күйі жоқ қой, ә? Мүмкін не болған атасына айтатын шығарсың, ә? Бүгін ұят болды, ата. Тоқта сен біріншіден не болған айтсаңшы. Содан соң бағасын берейік. Ұят болды ма, жоғалды, басқадай. Бүгін күрестен ұтылып қалдым. Жеңіліп қалдым деп ұялып отырсың ба, балам? Ой, ата, мен барлығымна айтып едім. Көресіндер, мен жеңемін, жеңемін деп. Болса да үшінші орынға әлімбек алдым. Алдыңғы жарыста жеңіп едім. Қалай жеңіліп қалдым? Сен оны неге мені сұрап отырсың? Қайта мен сенен сұрауым керек қой. Сен қалай жеңіліп қалдың деп. Бірінші баламен қолымды ауыртып алып едім. Одан кейін қалғандарымен қол күресу қиын болып кетті. Ой-ой, қолың аман ба әйтеуір? Иә, барлығы жақсы, дәрігер көрді, қазір ауруына да басылды. Ең басы, денің сау болсын, балам. Ал енді жеңілдің деп, жасыма, дүние солай. Алма кезек, бірде жеңесің, бірде жеңілесің. Мынау бар ғой, әлемге әйгілі спортшылардың өздері кейде жеңіліп жатады. Онда тұрған түк те жоқ. Болды енді, қол күреске қатыспаймын. Ой, бұның қате сенің, балам. Болмашы бір жеңіліске бола. Қолсыз деп кеткенің жарамайды. Керісінше осы жолы не нәрсе қиын болды. Соған көңіл бөліп, кемшіліктермен жұмыс істеу керек емес пе? Ой, ата. Сыныптастарың қарап тұрды ғой. Ерсұлтан, Ерсұлтан, жеңесің деп сеніп жақтасып тұрды. Ал мен жеңіліп қалдым. Ертең сабаққа қалай барамын? Қалай емес. Бұрынғыдай барасың. Жалпы, жеңсең, қатты мақтан ба, жеңілсең, жасыма. Бір қалыпты бол. Ал достарың сені әр қашан қолдайды деп ойлайын. Жарайды, ата. Көрдіңбе, балам, мен саған шоколадты әдейі сатып алдым. Уайымдама, болашақта еліміздің туын көкке көтеретін мақты спортшы боласың. Рахмет, ата. Келесі жарысыңа өзім қатысып, саған жан күйер болам. Жеңіліп бара жатсаң, екеміз бірге жабыламыз. Жеңеміз қалайды. Ой, ата. Ой, болмайды ғой. Біз жекпе-жекке шығамыз ғой. Барын бүлдіру жермейміз? Жоқ, әзіл дегенім ғой, балам. Сенің көңіліңді көтерейін, күлдірейін дегенім ғой. Атаң еш нәрсені де бүлдірмейді.